Иман өмір өзегі. Ең бақытсыз адамдар, бұлар иман деген ұлы байлықтан құр қалғандар. Алла Тағала былай дейді: кімде-кім мені еске алудан бас тартып, кітабымнан сырт айналса, оның дүниедегі тіршілігі таршылық пен қиындыққа толы болады. Әрі қиямет күні оны көр соқыр етіп тірілтіп, махшарға да су қараңғы соқыр күйінде келтіреміз. Таха сүресі 124 аят. Аллаға иман, сенім ғана адам өмірін шынайы бақытты, жарық және қуанышты ете алады. Имансыз кісілер көбіне тіршіліктегі қиыншылықтардан және бұл жалған дүниенің таусылмас ауыр сынақтарынан шаршап, өз өмірін қиюмен аяқтайды. Пенде жаратушының жолынан бұрылып кеткен кезде, не әу бастан бұл жолға түсуден бас тартса, ол өз қалауымен өзін бақытсыздыққа жетелейді және қараңғылықта тентіреп жүруге душар қылады. Олар әу бастан қалай сенбеген болса, бүгінде иман етейік деген ниеттері болмағандықтан, жүректері мен көздерін ақиқатты көрмейтін һәм мүлде сезбейтін етіп, теріс бағытқа бұрып жібереміз де, азғындап, адасқан күйде мәңгіріп жүре беруіне жол береміз. Әнғам сүресі 110 аят. Тарихтың сан ғасырлық сабағынан алған ащы тәжірибесінен кейін бұл дүниені сақтап қалатын жалғыз нәрсе иман екенін адамзатқа түсінетін мезгіл жетті. Өйткені иман мен сенімнің жоқтығы адамзаттың бүкіл тарихындағы барлық жамандықтардың себепшісі болған. Атеизм адамзатқа ешқандай бақыт алып келген жоқ. Адамзатқа тура жолды көрсету үшін түсірілген пайғамбарларға иман келтіретін уақыт шынымен де жеткен шығар. Алла Тағаланың жаратушы, барлық мақұлықтардың иесі және басқарушысы екенін танып, оған мойын ұсынып, оған сансыз мақтаулар айтатын мезгіл шынымен де жеткен шығар. Пенденің иманы қаншалық күшті болса, оның өзі де соншалық күшті және бақытты. Мейлі, ер болсын, әйел болсын, кімде-кім өмірін ретінде Алланың разылығына бөлейтін сауапты да игілікті істер атқарса, біз оған міндетті түрде пәк әрі жақсы өмір сыйлаймыз. Сондай-ақ оларды дүниеде істеген ең игі, ең жақсы істерін ескере отырып, сый-сияпатқа бөлейміз. Нахл сүресі 97 аят. Ең жақсы өмір жан дүниенің тыныштығы. Жаратушыға және оның қасиетті хабарына сенген, оны сүйген, оның қаһарынан қорыққан және оның заңдарын сақтап жүрген кісі тыныш, рақат өмір сүреді. Сондай кісі ғана ішкі үйлесім, гармония дегеннің не екенін сезеді. Ол адам барлығы алдын ала жаратушы тарапынан тағдыр болып жазылғанын және пешенесіне жазылған нәрсенің сөзсіз болатынын біледі. Сондықтан шынайы иман иелеріне еш нәрсеге қайғырудың, сары уайымға салынудың, ештеңеден қорқудың керегі жоқ. Өйткені ол жаратушыға иесі, исламға діні, Әзірет Мұхаммедке саллаллаху алейхи уассалам Алланың елшісі ретінде разы болады.